Армыстар құрмет көрермен қауым эфирде ашығын айтай хабары. Өткен демалыста алғаш рет елімізде ауыл әкімдерінің тікелей сайлауы өтті. Бүгінгі хабар барысында сайлау науқаны қалай болды? Сайлаудың ерекшеліктері туралы сөз қозғаймыз. Ал студиямыздың қонағы Ақмола облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Манарбек Айдарбекұлы Сәдуов. Манарбек Айдарбекұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Жалпы сайлау қалай өтті? Алғаш рет ұйымдастырылғандықтан қандай да бір кедергілер, қиындықтар болған шығар, иә? Сол туралы әңгімемізді бастайық. Жаңа сіз дұрыс айттыңыз, енді алғаш рет сайлап отырмыз ғой біз мінекей ауылдың әкімдерін. Енді кеше сағат 20:00 кешкі дауыс беру аяқталды. Сосын біздің мына учаскелік сайлау комиссиялары сол қанша адам келді, кім қандай дауыс берді, бюллетендер есепті, қайсы жарамды, қайсы жарамсыз, соның бәрін есептеп өздерінің хаттамаларын, протокол дейміз ғой, сол протоколдарын әкеліп біздің аудан, қала сайлау комиссиялары әкеліп тапсырды. Енді олар кісілерге есептеп, міне бүгін қорытынды бізде бар. Қандай кандидаттар, қандай саяси партиядан, өзінің сұңғандан қандай жеңіс деген біздің қорытындымыз бізде бар. Негізі біздің Ақмола облысында 95 әкім сайладық. Мысалы республика бойынша ең көлемді, ең көп біздің облыста. Мысалы басқа өңірлерінде 18, 20, 30, 40, 50 деп отын болса, біздің облыста 95 әкім сайладық. Ең көп бізде. Және де біздің 95 әкім сайлаған кезде біздің әрбір ауданда өтті. Екі қала Степногор мен Көкшетауда, тағы 17 ауданда. Барлық қамтылды, барлық жұмыс істеді біздің аудан сайлау комиссиясы. Ол бір жағынан бізге тәжірибе, біз білеміз қалай өткізу керек екенін. Және екіншіден кейін барлық қамтылды екенін халық та біледі, қандай сайлаулар өтіп жатқан екенін. Енді былай қарағанда мысалы бізде өзі бюллетендерге 290 кандидат, алдында 318 болған өзінің ұмыс не болды. Содан біз біразын енді соттың шешімімен алынды, кейбірі өздері арыз жазды, кейбірі мысалы айтайық ана біздің мемлекеттік қызмет арқылы олар айтады жоқ бұлардың сараптамасы олар келмейді бізге деп. Не мысалы бізге айтады салық комитеті мына декларация тапсырады бірінші ұйымға, олар дұрыс жазып берілмеген деп оларды біз аламыз. Әрине біздің әрекетіміз олар заңсыз деп тану үшін сотқа жүгінеді, бірақ та үш соттың шешімі болды, үшеуінде де сот біздің әрекеттерімізді, яғни біздің әрекетімізді деп отырғанда сайлау комиссияларын заңды деп тауып күшінде қалдырды. Сонда бюллетенге 290 кандидат үміткер әкімшілік 95 орынға, сонда бір орынға үш адамнан болып тұр. Соның ішінде мысалы 89 саяси партиялар кіргізді, 201 өз өзін ұсынғандар. Енді біраз округтар кіргізді ғой. Бізде мысалы 11 ауылдық округтерде партиялар қатысқан жоқ, өкілдер. Бізде тек қана өз өзін ұсынғандар. Яғни бәсеке өте қызықты болды, тартысты болды деп айтуға болады. Өз ара. Ең көп тіркелген бір ауылдық округке қанша? Енді мысалы бізде кандидатқа ең көп болған бізде мысалы бізде ең көп 5 адам. Бозайғыр деген мына жол бойында Шортанды ауданында Бозайғыр соның бір орынға ауылда әкімі 5 адам болды. Сосын мысалы Ерментау қаласында 4 адам, сосын Күншалған деген ауылдық округ бар, сол ауданның оған да 4 адам, сосын мына біздің Атбасарауда Ярославский сельский округ дейміз, сонда 4 адам болды келгенде. Негізі 3 адамнан. Мысалы басқа облыстардан кейбір облыстарда мысалы 2 адамнан. Көп жерлерде. А бізде тек 3 адамнан, сонда міне көрдіңіз бәсекелес қандай болып тұр бізде. Бір орынға 3 адам кем дегенде. Енді қазір сайлау өтті, 95 әкім сайладық. Енді сол 95 әкімнің ішінде 14-ті бір мемлекет қызмет істеген, сосын бұрынғы 50 әкім қайтадан сайланды. Сол округтер. Олар бұрын істеп келген әкімдер қайтадан сайланды. Сол 50 қалды бізде. Сосын мысалы бизнес саласындағы жігіттер, сосын 5 адам бізде жұмыс істемеген адамдар. Айта кететін жағдай, мына сол біз сайлаған 95 әкімнің ішінде 15-і әйел адамдар, яғни 15% құрайды. Сонша әкімдің ішінде. Бірақ та айту керек, бәрі жоғары білімді, кейбірінде 2-3 жоғары білімдері бар, сондай сауатты азаматтар сайланды. Жаңа сіз Көкшетау, Степногор қалаларында да сайлау болды дедіңіз, бұл ауыл әкімдерін сайлау ғой. Бұл жерде қандай әкім сайлау? Мысалы біз айтамыз, қалаларда да болды деп тағы айттым. Қала болғанда аудан деңгейіндегі. Мысалы бізде Ерментау, Жарқамауда, Державинск олар аудан деңгейінде қалаларда, сонда олар ауыл әкімдерінің деңгейінде жатады. Сосын мысалы кенттер дейміз, поселок. Мысалы Бестөбе болсын, Заводской болсын, Зеленовда, Алексеевка, олар бәрі сол ауыл деңгейіндегі. Сондықтан біз айтамыз, біздің екі қалада 8 поселокада, қалғандар 100%, сонда ауылдық сектор көтер деп соның деңгейінде жатамыз. А біздің Көкшетау қаласында өзіміз біз екі округ бар ғой. Ол Красноярда, сосын біздің станционный дейміз, өзіміздің сонда өтті. Енді ауыл әкімдерін сайлау үшін дауыс беруге барған ауыл тұрғындарының белсенділігі жалпы алғаш рет енді орташа есептегенде мысалы біз айтамыз негізі сайлауға біздің тізімімізде бойынша облыс бойынша 100 мың 111 мың адам сол келгенде
дауыс беру керегіне 75% келді сол бір күн. Ол енді көптен жоғары ғой біздің келгеніне. Мысалы, кейбірдер болды, мысалы, Сандық тауынан 98%. Егіндікөлде 97%-ға дейін келгенде бар. А мына Степногор жақта кейбір жерлерде 50%-дан 56%-дан екен. Ол әртүрлі әртүрлі. Біз тек жаңа айтып отырған менің сан 75-ті 7 деп отырған. Ол мысалы облыс бойынша ортасы сан. Енді кандидаттарын қараймыз, неше жаста деп. Енді орта жас, мысалы, біз есептедік, бүгін 46-та 8 екен, 47-тің шамасында. Ең жасы 29 жаста жігіт екен. Қайта бізде үміткерлер үшін 25-ке толған жігіттерді болды. Негізі заң бойынша 25-ке толу керек. Біздің кандидаттар, үміткерлер, кандидаттар, әкімдікке барсын. 29-ға келген жас жігіт, Ахмедьянов деген атбасарда Макеев Сергей сол жігіт сайланды. Ең жасы үлкен 62-дегі. Ол мына Ерметау ауданында Азамат Мұқанов деген ол өзі әкім болып сол ауылға тағайындалды. Енді қазақтарды орыстар есептегенде енді жергілікті халық болғаннан кейін мен біз қазақтар 81, орыс халқы 8, басқа ұлттар тағы 6 деп отыр. Енді бақылаушылар болды ғой, иә? Қанша бақылаушылар болды? Кімдер бақылады? Бізде болғанда мысалы Нұр Отан партиясының байқаушылары болды. Халық партиясының, Ақ жол партиясы олар міндетті түрде болды. Және біз оларға қойған талаптарымыз барында айтқан бірақ қанта. Қазіргі міндетке байланысты сіздер қолдарыңызда міндетті түрде вакциналық паспорттарыңыз болу керек. Енді не ауырмайды деген міндетті аман сегін ПЦР-ның анықтамасы болу керек. Ол жағдайлар бәрі сақталды. Ешқандай шуда болған жоқ, ешкім ешкенде айтқан жоқ. Менде жоқ, мен келмеймін, кіремін былай деп өткізді. Сосын олар байқаушылар болғанда ескертпелер мысалы ерғанаты деген болды. Сосын мысалы Ақмола болсын мысалы партияға емес деген басқа байқаушылар біраз қатысты. Көп қатысты. Енді айтамыз қоғамдық ұйымдардың. Бәрі есептегенде біраз болды. Бірақ ең көп болған үш аудан мына Астанаға жақын. Цілнара ауданында, Аршал ауданында, сосын бізде Ерметауда жақсы көп болды. Бақылаушылар, иә? Байқаушылар. Мен кейде мен өз ойымша ойлаймын, Астана жақын ғой бізге. Енді көп шоғырлан сонда ғой ұйымдар. Қалаға жақын жерге олар міндетті түрде барып сонда болды байқаушылар. Енді сайлау науқанына материалдық техникалық жағы қалай дайындық қалай? Енді негізі болашақта мына әкімдерді сайлау ауыл әкімдерін ол мына жергілікті бюджеттен болу керек. Енді алғыста сайланып отырғаннан кейін ақша негізі қаражат республикалық бюджеттен бөлінді. Бюджеттен бөлініп біз ана түгел ауылдан сайлау кезінде біз бөліп бердік. Ол жерде ақша жағынан ең бірінші мына 70% қаражаттың алатын ол мына біздің участок сайлау комиссиясының жалақылары. Біз оларды жұмыстан босатамыз ғой. Біз солай бір ай жұмыс істейді. Сосын олар кейде кеш қалып жұмыс істейді. Сенбі, жексенбі, мейрам күндері бізде кезекші міндетті түрде болу керек. Олар отыру керек мүмкін. Сосын сайлау күндері сенбі, жексенбі 24-25 біз жұмыс істеді. Сосын сол жалақысы. Сосын олардың айтамыз мысалы бюллетендерді дайындау керек. Қанша бюллетен есептегенде 120 мың бюллетен дайындадық біз. Бюллетен кісілерге келетін сайлаушылардың 1%-ын қосып журналдар дайындалады. Сосын мына расходтары. Сосын ақша бөлінді кандидаттардың өздеріне. Мысалы жаңа айттым мен 318 кандидат. Соның 290-ы болса, соларға әрқайсына біз ақша бөлінеді. 250 мың теңге. Олар өз қалтасынан ақша шығармайды. Олар агитация жасау күнде сағат жүргізді ме? Ақша шығармайды. Олар шығару тиіс емес. Оларды избирательный фонд дейміз ғой. Ондай болған жоқ. Мысалы, сайлауда болды ғой. Саяси партияларды. Олардың өздерінің фондтары болатын. Олар ақша алады, сосын жұмсағын береді. Бұнда тек қана 250 мың шамасында сол ақшаға ғана сіз жұмыс істей аласыз. Кандидаттар. Сонымен насихат жұмыстарын жүргізеді. Иә, иә. Насихат жұмыстарын жүргізеді. Өздеріңіз жаңа айтамыз ғой. Көліктің нелері бар, соны ғана көрсетеді. Енді бұл жолы кандидаттардың барлығын халық сайлады ғой, иә? Кандидаттардың барлығын иә халық сайлады. Енді біз айтып отырмыз мысалы жаңа айттыңыз ғой біз анау 89 саяси партия деп енді сол өткен ішінде 81 өтті политпартиядан енді Нұр Отанның 74 Ақ жол партиясының 2 адамы Адал партиясының 1-1 адамнан сосын Ақ жол партиясының 2 адамы өтті. Енді біз жақ қарап отырмыз дегенде ең 100% деп алған кандидаттар бар бізде. Біз әдей қарап тексердік қандай аудан деген Егіндік ауданы Абай деген ауыл бар. Сонда Карбекова деген сол кісіге халық түгел дауысын соған берген. Негізі үш кандидат болды. Халық бірақ енді ол кісі бұрын библиотекада істеген кім жай сұрастырдым қайда істеді. Негізі сол ауылдың тұрғыны өте сыйлы азаматша екен. Жұмыс істемеген, отбасы бар, семьясымен балаларымен, бірақ халық сол кісіге сыйлы болғаннан дауысын соған берді. 100% беріп отыр. Бұған дейін ол кісі әкім болмаған ол жерде, иә? Жоқ, жоқ, әкім болмаған. Библиотекада істеген кезінде, сосын енді ауылда өзінің семья отбасымен жүрген азамат. Қарапайым еңбек адамы, иә? Да, қарапайым еңбек адамы. Сосын бізде дауыс бергенде тіпті мынадай бәсеке болды.
екі кандидат, біріне 133 берді, біріне 134 адам берді. Енді біз қайсында тұрды. Әрине кім көбірі сол 134 күн. Сол бір дауыс, мінекі көрдің, шешіп берді. Сондықтан біз айтамыз, үгіт насихат жүрген кезде, егер қолдайым дейтін, сол жүргізу керек сондай насихат қатты. Өзінің жақсы программасы болса, сол елдің азаматы болса, әрине оларды неге өткізбеске болатырмын. Мен кейде ойлаймын, сол үгіт насихат жақсы жүру керек сонда ғана. Сайлау науқаны еліміздің эпидемиологиялық жағдайына байланысты қалай ұйымдастырылды? Енді ол жағын біздің облыстық врачтың өзі дәрігері әді осы телевидение айтып бәрі халық шақырды. Бірімізді сақтайық деген еттік. Сондықтан біз ақша бөлінген кезде ең бірінші біз айттық, вакциналық паспорт бәрімізде болу керек. Яғни сайлау комиссияларында болу керек. Егер де болмайтын болса, онда егер мысалы болады, ауырып қалды, не оған мына медициналық жерден алуға болмайды вакциналық несіне. Олар қолданып ПСР-дің анықтамалық болу керек міндетті түрде. Енді ауыл әкімдерінің өкілеттілік мерзімі қанша болмақ? Енді біз ол кісілерді 4 жылға сайладық. Мысалы, бүгін біз қорытындыларды аяқтадық, айтылды. Енді ертең оларды біз тіркейміз. Яғни олардың өкілеттілігі басталады. Аудандық сайлау комиссия ол кісіні шақырып, тіркеу жүргізіп, қолына куәлігін береді. Сол кісі әкім болсайды, содан басталып, олар өкілеттілік 4 жыл істейді. Сосын заң бойынша ол кісі тағы 4 жыл сүйбо 8 жыл сонда. Екі сұрақты артық болмайды, екі сұрақ мезмен. Бірақ 4 жыл біткеннен кейін тағы да сайлау басталған, ол кісі қайтадан түседі. Егер өзінің ар жағында ниеті болса, халық қолдаса, ол сайлады. Енді әкім болудан үмітті кандидаттарға қандай талап қойылды? Жас ерекшеліктері бар, білімі бар, еңбек өтілі ескерілді ме? Иә. Енді мысалы заң бойынша біз айтамыз, қазір заң бойынша ең бірінші біз айтамыз, ол ең бірінші Қазақстанның азаматы болу керек. Жасы 25-тен төмен болмау керек. Негізі мемлекеттік жұмысқа 18 жастан кіруге болады, бірақ осы әкімшіліктің 25. 25-тен төмен жасы болмау керек. Сосын одан басқа заң бойынша біз айтамыз ғой, жаңа мемлекеттік қызмет туралы. Олардың мысалы, бұлар мемлекеттік қызметші ғой. Олар талаптары бар. Ең бірінші олар жоғары білім болу керек. Өзінің өтілі дейміз, стаж болу керек. Сосын тағы да басқа заңдар бойынша біздің ана мемлекеттік қызмет туралы. Бұрын сотталмаған болу керек. Міндетті түрде ақылысы дұрыс азаматтар болу керек. Соны бар мысалы біз айтамыз, біздің прокуратурада сондай анықтаманы береді. Бұрын сотталмаған. Тіпті ол сотталған болса да, едіге сотталғанына сот арқылы егер алынып тастаған болса, ол құқығы бар өтуге. Сосын сыбайлас жемқорлыққа қарсы, егер ол әкімшілік жауапқа тартылса, ол азамат өтпейді. Әкімдікке. Енді дауыс берудің нәтижесімен келіспеген жағдайлар болды ма? Болса не себепті? Бізде, мысалы, дауыс беру науқаны басталғаны баса, бізде сот органдары, прокуратура органдары, оларда, мысалы, біз сияқты сенбегісімен жұмыс істейді, олар қарап отырды арыз күні. Бірақ та осы екі күнің ішінде не сотқа, не прокуратураға осы дауыспен біз келіспек деген әзірше, мысалы, сағат қазірше 16 нөмірі ме, түскен жоқ. Түскен кезде ол кісі сол күнді қарап шығып, шешім шығару керек. Бізде ондайлар болған жоқ. Қарсымыз, бізде дұрыс, мен негізі мен сайлағанда, басқа адамдар сайлағанда мен алған дауысым көп еді деп сондай шу шығарғандар болған жоқ. Мен айтайын деген сотқа жүгінген жоқ ешкім. Не біздің, мысалы, мен облыс сайлау комиссиямыз ғой, не біздің қала аудан сайлауына ондай арыздар түскен жоқ. Өздеріңіз облыстық сайлау комиссиясының мүшелері ауыл жерлерге барып бақыладыңыздар ма? Әлде қалай істедік? Ұйымдастырушы жұмыстары сіздер өздеріңіз барып бақыладыңыздар ма ауыл жерлерге? Әрине, міндетті түрде. Біз баруымыз керек, қарау керек. Біз мысалы аудан, қалаларға барып, және де біздің міндетіміз бұл алғашқы болып жатқан, біз учаске сайлау комиссиясының мүшелерімен оқыту жүргізуіміз керек, үйретуіміз керек. Сондықтан мына біздің неміз бар, академия управление дейміз өзіміз мына Астанада, біздің мына филиал бар. Сонда біздің аудан қала комиссияның төрағалары мен хатшылары оқып шығып, сосын олар қайтадан сонда барып өзінің учаске комиссияның мүшелерін жинап, біз оқыттық. Несің заңда көп өзгеріс болды. Еш түрлі өзгеріс болды. Мысалы, кейбіреулер енді өмір бақи отырған емес қой сайлау комиссиясына қашан сайлау болады. Олардың өз қызметтері, өз жұмыстары бар. Оны өзі жерге біз айтамыз, мінекі заң бойынша бізде қазір басқаша. Тіпті бюллетендердің өздері өзгерді. Мысалы, бюллетендерде бұрын тек қана кандидаттар болатын, енді аяқ жағынан тағы да бір бағана қосылды. Бәріне қарсымын деген. Соны біз көп түсінбейді. Қалай мен жерде қалай қарсы болдым, біз қалай есептейміз? Біз айтамыз, сіздер есептеген кезде бұл өзі алдында бөлек. Бөлек есептейсіздер деп, соны бәрін түсіндіріп айттық негізі. Енді келесі ауыл әкімдерін сайлау қашан болады деп күтілуде? Енді келесі ауыл әкімдерін 4 жыл сайын бізде болып отырады. Мысалы енді заман ғой бұл.
өмір сондай, ол жаңа сайланған әкімдердің өздері басқа қызметке ауысуы мүмкін. Кейбірі мысалы ауырып қалуы мүмкін деген сияқты әртүрлі жағдайлар ғой өмір болған деген. Сол кезде егер де әкімдік орын босап жатса, біз міндетті түрде бір айдың ішінде сайлау тағайындауымыз керек, сол бір айдың ішінде біз өткізуіміз керек. А егер де ол кісілер жаңа айтқандай бір қиын жағдай болып жатса, біз 40 күннің ішінде біз өткізуіміз керек міндетті. Енді бұл ауыл әкімдерін бізде жиі-жиі болып тұрады. Мысалы, келесі біз осы жылдың қазан айында Жарқайың ауданында әкімдерді сайлаймыз. Әкімдерді. А жағдай мысалы жаңа айттым ғой 95 әкім. Неге біздің Көкшетау, Ақмола облысында 239 әкім, әлде 130 әкім бар. Олардың да мерзімдері келіп қалды ақырын соң. Келген сайын біз сайлап отырамыз. Олар ауысып отырады өз орындарын. Олар да қазір 4 жылға отыр ғой, 4 жылдық. Олар да 4 жылға отыр. Бірақ олар кезінде жанамамыз сайланды ғой, төркеміз. Енді қазір тікелей халыққа сайлайды. Сол округтің әкімін, сол округтің азаматтары сайлайды өздері. Сайлайды. Әкімді өздерін таңдап алады. Балам ретінде. Ендігі жоспарларыңыз қандай қазір алдағы атқарылатын жұмыстар? Ендігі атқарылатын жұмыстар біздің енді өзімде қазір енді орталық сайлау комиссиясының бізге тапсырма бар. Осы сайлау кезінде қандай кемшіліктер болды? Қандай жетістіктер бар? Сіздердің ұсыныстарыңыз қандай? Сол сараптан біз беруіміз керек. Осы мінекей 3-4 күн ішінде біз тапсыруымыз керек. Сосын бізде Нұр-Сұлтан қаласында үлкен бір жиналыс болуға тиіс деген хабар бар. Сонда бар біз әркім өз ойын айтуымыз керек. Неге десең бұл заң мүмкін заңға емес орталық сайлау комиссиясының қаулыларын өзгерсе енгізу керек пе? Жұмыс жеңіл болсын, халыққа тиімді болсын. Мүмкін кандидаттарға біз талаптарды өте көп жоғары қойдық. Өте жоғары. Сен мысалы жоғары білімің болу керек. Сен міндетті түрде мемлекет қызметте сенің стажың болу керек, өтілу керек. А кейбір ұсынады, егер де ол совхоздың директоры болып жатса, егер де мысалы жақсы бір жұмыс істейтін болса, бизнес саласында жұмыс жақсы істесе, неге ол азамат өткізбеске? Біз сонда да қиын неді, сонда біз ойлаймыз, сол кейбір мына талаптар қарама қайшылық келеді. Біз ойлайтынбыз, көп адамдар баруға болушы еді әкімшілікке деп, менің ойымша өзімдікі. Енді бірақ та осы біздің сайлаудан кейін әрине көп өзгерістер болады ғой. Айтылады, заң бойынша былай істесе қайтеді, халыққа тиімді болсын, мүмкін басқаша. Бір орында тұрмайды ғой заң, өмірде бір орында тұрмайды. Байқаушылар тарапынан қандай да бір ұсыныстар, не болмаса қандай да бір келіспеген тұстар болды ма? Әрине, оларды мысалы келеді, олар айтады байқаушылар, мысалы біздің партияның кейбіреулері айтады, жоқ біздің көп берген сияқты, сіздер дұрыс есептемеген сияқтысыздар. Біз айтамыз онда, сіздер сонда болдыңыздар. Мысалы біздің өзіміздің ұлттық айтамыз ғой байқаушылар. Мысалы шетелдіктерге бізде рұқсат жоқ, түсіруге, видеоға, суретке, а бізге рұқсат бар. Тек қана сіз келіп, барлық қағаздарыңыз болсын екен. Сонда сіздер түсіріп аласыздар. Және олардың құқы бар ғой, басынан бастап аяғына дейін отыруға. Сосын біз міндетті түрде оларға айтамыз. Заң бойынша біз бәрін есептегеннен кейін хаттаманы, протоколды сіздер қолдарыңызға береміз. Қол қоямыз, мөрді қоямыз. Сосын айтамыз, мінекей сіздікі, қараңыз. Олар міндетті сол алуға алады оларға. Біз міндет беруге тиістіміз. Біз кейін береміз. Жоқ, ана жақ жоғарыға барып келген деген ондай сөз жоқ. Қолдарына береміз, хаттама солардың қолдарында. Манарбек Айдарбекұлы, осымен бізге берілген уақыт тамам. Біздің эфирімізге келіп, сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғыс айтамыз. Еңбектеріңіз жана берсін. Рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен Ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.